Сан-Паулаудағы рельсті жол құрылысы жүріп жатқан жерде бетон құлап, бір адам қаза тапты. Тағы екеу жарақат алды. Әзірге оқиғаның нақты себебі белгісіз. Жалпы шаһарда футболдан әлем чемпионатының басталуына 2 күн ғана қалды. 18 шақырымға созылатын бұл монорельс турнир басталғанша іске қосылады деп жоспарланған болатын. Ол жергілікті әуежайды метроның 3 желісімен жалғайды. Алайда жоба белгіленген мерзімде аяқталмайтын түрі бар.